арнасының эфирінде жаңа әліпби негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережесіне қатысты сауат ашу бағдарламасы. Армысыздар, қымбатты көрермен! На телеканале Алау программа «Сауат ашу» мы постараемся научить вас читать и писать правильно по новому алфавиту. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын назарларыңызға өткен тақырып бойынша қайталауды сұнамыз. Әдеттегіше сонымен мемлекет және ең жоғарғы мемлекеттік басқару органдары мен лауазым атаулары бас әріппен жазылады. Государственные и высшие органы государственных управлений и официальные названия пишутся заглавной буквы. Казахстан Республикасы. Казахстан Республикасының президенті. Казахстан Республикасының премьер-министрі. Казахстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы. Казахстан Республикасының үкіметі. Бірақ мемлекеттік лауазым атауларына хатшы, министр, депутат, әкім, орынбасар, басшы, төраға сөздері кіші әріппен жазылады. Но в заголовках государственных органов слово «хатшы», «министр», «депутат», «аким», «орынбасар», «башшы», «төраға» пишутся с маленькими буквами. Казахстан Республикасы парламентының депутаты, Түркістан облысының әкімі, тіл комитетінің төрағасы. Мемлекеттік әкімшілік басқару органдары, министрлік, комитет, департамент, кодекс тағда басқа заңнамалық құжаттар күрделі атауларының бірінші сөзі бас әріппен жазылады. В первом слове из сложных названий государственных административно-распорядительных органов и государственных документов, министров, комитетов, ведомств, кодексов и так далее пишутся с заглавной буквы. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі басшысының орынбасары. Әдістемелік бөлім басшысы. Қазақстан Республикасы қаржы министрлігі. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі. Қазақстан Республикасы қаржы министрлігінің мемлекеттік мүлік және жекешелендіру жөніндегі комитеті. Қаржы министрлігі. Қазақстан Республикасы ақпарат және коммуникациялар министрлігінің ақпараттандыру департаменті. Қазақстан Республикасының еңбек кодексі. Оқу орны, ғылыми мекеме, қоғамдық ұйым, өнер орталықтарының және олардың құрылымдық бөлімшелерінің атаулары бас әріппен жазылады. Название учебных заведений, научных учреждений, общественных организаций, художественных центров и их структурных подразделений пишутся с заглавной буквы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті. Қазақстан суретшілер одағы. Абай атындағы опера және балет театры. Жазушылар одағы көркем әдебиет бөлімі. Тіл білімі институтының тіл мәдениеті бөлімі. Тіл білімі институтының ғылыми кеңесі. Қазақ ұлттық университетінің тарих факультеті. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты. Шығыстану факультетінің шығыс филологиясы кафедрасы. Ғимарат, ескерткіш, көркем әдебиет, музыка, сәулет, өнер туындылары атауларының алғашқы сөзі бас әріппен жазылады. Первые слова в названии зданий, памятников, художественной литературы, музыки, архитектуры, произведений искусства пишутся с заглавной буквы. Бейбітшілік пен келісім сарайы. Қазмедиа орталығы. Тәуелсіздік сарайы. Әзірет Султан мешіті. Мәңгілік ел монументі. Айқын газеті. Ілияс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясы. Аласапран романы. Қаздар қайтқанда әні. Маңызды тарихи оқиғалардың мереке атауларының бірінші сөзі бас әріппен жазылады. Первое слово в наименовании важных исторических событиях и названиях праздников пишутся с заглавной буквы. Ақтабан шұбырынды. Желтоқсан көтерілісі. Құрбан айт.
Бүгінге осы басқада емле ережелеріне біз келесі сабақта тоқталатын боламыз. Сауат ашу бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Құрметті көрермен, латын графикасы негізіндегі қазақ әліпбиі мәселесі аясындағы сауат ашу бағдарламасын Алау телеарнасының ресми ақпараттық порталынан да тамашалай аласыздар. Дорогие зрители, а также программу «Сауат ашу» вы можете посмотреть на официальном сайте телеканала «Алау».